Жаңа өмір, жаңа жыл, жаңа күнмен көрісу осындай Атау мен Атамара мәдениет орталығы қайырымдылық акциясын ұйымдастыруда. Қонаққа 6-шы арнайы мектебінің оқушылары келді. 2021 жылы Наурыз мейрамын тойлаудың тұжырымдамасы бекітілгені белгілі. Соңғысы ұлттық мерекеміз 10 күн тойлануы тиіс, және оның алғашқы күні Наурыздың 14-і басталса, ол көрісу күні деп аталады. Ежелден келе жатқан балдар мерекеміз, көрісу мерекесі ол біздің тарихымыз. Сондықтан осы жыл сіздерге құтты берекелі жыл болсын. Келешектеріңіз зор болсын. Сіздерге бақытты балалық шақ. Енді бүгінгі күні біз осы тұрған Аманат партиясы депутаттары боламыз. Сіздерге тек сәттілік, бақытты балалық шақ тілейміз. Бүгін өздеріңді көргенімізге сондай қуаныштымыз. Аман мерекесінде адамдар бір-бірімен құшақтасып, сәлемдесіп, хал сұрасады. Солай емес пе? Біз жаңа сіздермен соның бәрін жасадық. Бұдан кейін біз сіздермен Наурыз мерекесіне дайындаламыз. Қымбатты балалар, қымбатты біздің достарымыз, біз сіздерге жарқын болашақ тілейміз. Амандық, саулық тілейміз. Ата-аналарыңа тек жақсылық тілейміз. Біздің еліміз Қазақстан, қазақ елі, оның ішінде біздің сүйікті қаламыз, Екібастұз қаласы көркейе берсін, өркендей берсін. Мереке құтты болсын, құрметті достар. Қазақ халқы көшпелі болғасын әрқашан көшіп қонып жүрген. Қарлығыстан малға жайлы болу үшін қыстығы көшсе, жазда жайлыға көшкен. Көктем шыға жер аяғы кеңіген кезде көшуді бастаған, және 14-ші наурызға ол тұспа-тұс келген екен. Сондықтан алты ай қыста бір-бірін көрмеген халық осы күні төс қағысып көрісіп, қыстан аман шыққанына қуанып дастархан жайған. Осы орай көрісу немесе амал мерекесі деп аталып өтілуде. Мерекелік концерт барысында Атамыра мәдениет орталығының Дамесул вокалды студиясының өнерпаздары өздерінің әндерін орындап шараның сәнін келтірді. Айта кетуіміз керек, қайырымдылық акция кезінде оған қонақ ретінде шақырылған балаларға тәтті сыйлықтары бар қалташалар таратылған. Оған қолқабыс жасағандар қалалық мәслихат депутаттары Нияз Макраев, Нұрсұлу Төлебаева, Арман Амырғалиев, Төрттей Бозшакөл және Зеленнұр ауылдық клуб қызметкерлері. Көрісу күні Наурыз мейрамы құтты болсын.